Шымкент-Ленгір тас жолының бойындағы көпір іске қосылды. 2019 жылдың қазан айында жол жабылып, құрылысы басталған болатын. Содан бері Төлеби ауданы мен Шымкент қаласының арасында қатынайтын көліктер 5 шақырымда айналып жүрді. Сайрамсу өзенінің үстіндегі көпір құрылысының мән-жайын әріптесім тарқатсын. Бұл Шымкент қаласы мен Төлеби ауданына қатынайтын жолаушылар үшін қуанышты жаңалық. Көпшілік карантинде отырғанда көпірдің құрылысы мерзімінен бұрын аяқталып, пайдалануға берілді. Жылдар бойы жөндеу жұмысын көрмеген нысанға 3-ші мегаполистің бюджетінен 375 миллион бөлініп, соның әзірге 340 миллионы игерілді. Әлі қалған қаражатқа Сайрамсу өзенінің жағалауы жөндеуден өтетін болады. Күрделі жөндеуді жүргізген корпорация Береке А жауапкершілігі шектеулі серіктестік. 1-ші майда біз осы көпірді іске қосуды міндеттемені мойнымызға алған болатынбыз. Енді күндістінгі тірліктің арқасында Аллаға шүкір бүгін сәл ертерек бітіріп отырмыз. Бірақ дегенмен әлі көпір 100% толық біткен жоқ. Жан жағында астында жаңаға мына каналдардың жан жағын бетондау сондай кішігірім жұмыстары қалды. Енді ол болмас жұмыс. Оны осы айдың аяғына дейін Құдай қаласа бітіреміз деген жоспарда бар. Негізі қалалық бюджеттен бұл жобаға 375 миллион теңге бөлінген болатын. Соның бүгінгі таңда 340 миллионы толық игеріліп бітті. Жұмыс бұл нысан 8,5 айға созылды. Біз былтырғы жылдың тамыз айында бастауымыз керек еді, 42 айында. Сәл геологияның сәл дұрыс болмауының арқасында біз қазан айының аяғында бастадық. Сол шамамен енді сол шаманы ескеретін болсақ, біз уже 7 айда бітіруге тырысамыз. Бұрын 2 жолақты көпір болса, қазір мынау жолдың транспорттың көбеюіне байланысты 4 жолақты көпір болып үлкейтілген. Бұның ені 28 метр, ұзындығы 78 метр, 4 бөліктен тұратын көпір. Әр бөліктің, мысалға енді балка деп айтамыз, ол әр қайсысы 18 метрден. Сонда 72 метр, жан жағында 3,5 метрден бетоны бар, сонда 78 метр болады. Енді Береке корпорациясы, өздеріңіз білесіздер, бұл жобада 1-ші жыл жүрген жоқ. 22 жылдан асты, 98 жылдан бері келе жатырық. Соның енді 18 жылын көпір соғымын айналасып жатырық қой. Батыс Европа, Батыс Қытай жолдарындағы 11 көпірді біздің мердігерлер салған. Одан бөлек Шардара, Жетісай, Көксәйек, сол жақта да көптеген көпірлер салынған. Ленгір мен Шымкент тас жолында қазір былтырға қарағанда 2 есе көп көлік жүргізу. Сондықтан сол көлікті жаңағы, енді орысша айтқанда разгрузка дейміз ғой, сол үшін жасалған. Өзіңіз байқап отырсаңыз, жол 2 жолақты, көпір 4 жолақты ғой. Енді ол жоба алдын ала жасалған жоба деп айтуға болады. Алла қаласа, 1-2 жылдың ішінде мына жолда үлкейеді деген сөз. Сонда халыққа тиімді болады. Мамандар көпірдің құрылысы үшін отандық өнімді пайдаландық дейді. Ұзындығы 76 метр, ені 28 метрді құрайтын су жаңа көпір негізінде 1970 жылдары салынған. 2012 жылдары 28 миллион теңгеге күрделі жөндеуден өткені бар. Алайда ағынды судың көптігі өткелді қайтадан бұздыртып, жаңа көпір салынды. Негізі мынау жол бізге 2013 жылы өткізілген болатын облыстық құрамынан қала меншігіне, қала коммуналдық меншігінде. Сол кезде біз орташа жөндеу жұмыстарын атқарғанбыз. Осы жерде 3 шақырым жолды арзағында облыстық жолаушылар көлігі Түркістан облысының күрделі жөндеу жұмыстарын атқарған болатын. Сол кезде 2015 жылы біз бияқта мына көпірдің техникалық жағдайын бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізгенбіз. Нәтижесінде бұл көпірдің жағдайы апат жағдайы болып анықталды. Сол себепті 15 жылғы біз бұл көпірге қайта құру жұмыстарына жобалық сметалық құжаттамалар әзірлеп, былтыр 2019 жылы құрылыс жұмыстарын бастадық. Бүгін таңда мына көпірдің енді құрылыс жұмыстары 90%-ға аяқталды деп айтса болады. Қалған жұмыстар жаңағы сол өзеннің бекіту, жағалауын бекіту жұмыстары ғана қалған. Ол жұмыстар біз майдың ішінде аяқтау жоспарлап отырмыз. 1-ші майға дейін, кейін майдың ішінде қабылдау жұмыстары жүргізетін боламыз. Енді құрылыс барысында біраз ескертулер берілген болатын, ақылдасып, бізде жалғыз біздің басқарма ғана қадағалау жұмыстарын жүргізбейді. Бірақ арнайы техникалық надзор бар,
арнайы аттестатталған мамандар бар, авторлық назар бар, жана жобаны әзірленген мамандар тарапынан. Сонымен қатар бізде қазір республикалық министрлігінің тарапымыздан жалпы центр качества деген дорожных активов деген мекеме ашылған РГП. Ол бізге бағынбайды. Ол тікелей республикаға да бағынады. Оларда да осы жұмыстарына бойынша лабораториялық, техникалық жағынан тексеру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесі, қорытындысы бізге жобаға сәйкес келетіні туралы қорытынды берген. Мынау құрылыс жұмыстарын жүргізген бізде мекеме, енді біздің осы оңтүстік өңіріндегі бірінші мекеме деп негізгі мекемелерін салған Береке, корпорация Береке, оның тәжірибесі мол, өте жоғары. Мамандары да олардың сол себепті мынау көпірге сапасына ешқандай бізге күмәміз жоқ болады деп есептеймін. Жалпы біз қала бойынша бізде қазір 200 көшеге, 210 көше біз орташа жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз, жоспарлап жатырмыз биыл аяқтап. Сонымен қатар күрделі жөндеу жұмыстарына 40 көше күрделі жөндеу жұмыстарын жүріп жатырмыз. И қайта құру жұмыстарына бізде 11 көшеміз бар. Орталық көшелеріміз қайта құру және құрылысы жұмыстары жүргізіп жатыр сол нысандарды. Негізі қала бойынша бізде енді жоспарымыз өте үлкен. Жұмыстарымыз биылғы осы алдағы 3 жылда қойылатын. Ағымдағы жылы біз екі жол айрықтың құрылысын жұмыстарын жүргізу жоспарлап жатырмыз. Оларды 23 жылы пайдалануға тапсыру жоспарлап жатырмыз. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін бұл көпірдің құрылысымен қала әкімі Мұрат Әйтенов танысқан болатын. Сол сәтте корпорация Береке А жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Рәшкүл Оспаналиева 2020 жылдың мамыр айына дейін көпірді аяқтауға уәде берді. Міне көпір жөнделіп, жолаушылар қатынай бастады. Бағланбай Көбекқызы, Ғалымжан Ерназаров, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.